Ал Көкшетауда 5 жасар қыз бассейнге батып кетті. Әжесімен моншаға барған ол бақылаусыз қалып, соңы осылай қайғылы жағдаймен аяқталып отыр. Полицейлердің айтуынша 60 жастағы қария бір сәтке тысқа шығып кеткен кезде қыз бала тереңдігі 1,5 метрлік бассейнге қойып кеткен. Әжесі келген сәтте немересінің суға батқан денесін көреді. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде.